Ассалаумағалейкум, қадірменді телекөрермен. Атырау арнасының эфирінде Иман Нұр бағдарламасы. Бүгінгі біздің бағдарламамызға арқау болар тақырып бұл дәстүрлі діни ұстаным. Дін адам баласын жалпы қоғамда бір-бірін жарастырушы, адамдар арасында жаны мен рухани болмысын байытатын үлкен рухани күш. Сондықтан да біз бүгінгі бағдарламамызда жалпы діни ұғым, дәстүрлі діни ұстаным деген тақырып аясында кеңінен әңгімелейтін боламыз. Бүгінгі студиямыздың мейманымен таныстырып өтейін. Ақтөбе облыстық аңсар ақпараттық талдау орталығы басшысының орынбасары, тәпсір ғылымдарының магистрі, теолог Төлеген Өмірзақұлы. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, шүкір. Төлеген Өмірзақұлы, енді бүгінгі біздің тақырыбымыз мынау дәстүрлі діни ұстаным. Жалпы енді дін аса нәзік дүние деп айтып жатамыз. Жалпы осы қоғамдағы діни ұстанымды қоғам арасында бір-бірінен алыстататын емес, бір-біріне жақындататын рухани болмыс ретінде жалпы қоғам қаншалықты түсініп келе жатыр қазіргі таңда? Әрине, өзің айтып өткен сияқты, дін жалпы нәзік. Діннің нәзіктігі оның адам өміріне беретін пайдасында. Нәзік деген сөзді әртүрлі мағынада түсінсек болады, әрине, бірақ мына нәрсені айтқым келеді. Дін жалпы қарапайым қоғамдағы азаматтардың дінді ұстану тұрмысы бар. Діннің тұрмысы бұл өте жеңіл. Бұл жерде бір үлкен дау-дамай жасаудың ешқандай қажеті жоқ. Егер қазір біз дінді нәзік, дінді қиындата беретін болсақ, адамдар ұсталынбайтын бір нәрсеге айналуы мүмкін, олай емес. Діннің тұрмысы, қарапайым қатардағы адамның дінді ұстануы бұл өте жеңіл, өте оңай. Ал енді діннің ғылымы деген нәрсе бар. Әрине, бұл мәселе өте нәзік, өте ауыр. Қаншама адамдар 40 жыл, 50 жыл ғұмырларын берген кезде ғана бір нәтиже шығатын. Тек қана бір нәрсені біліп, оқып, тоқудан емес. Білу, оқу, оқыған нәрсесін жүзеге асыру, одан кейін барып адамдардың ортасына бір ортақ қағида ережелерді ортақ шығару, бұған жалпылама дін деп айтамыз. Осы жағынан әрине, дін ғалымы болу жағынан, дінде бір үлкен тұлға болу жағынан, дінде бір тақуалық, бір тақуа адам болып артына елді ерту жағынан әрине бұл ауыр нәрсе. Ал енді қарапайым қатардағы бір азаматтың дінді ұстануы, күнделікті Алласымен арасында қарым-қатынасында бір ешқандай қиын еш нәрсе жоқ. Қазір адамдардың сыртында дін деген бір ауыр нәрсе болып көрінуі мүмкін, әрине. Біз бұл діннің ғылымы мен діннің тұрмысының арасындағы пердені таба алмай жүрміз. Осы жерде. Қарапайым халық қай жерде болу керек, дін ғылымы қай жерде, дін ғалымдар қалай болу керек, араларында қатынас, бір шекара бар ма, жоқ па? Осы нәрсені кейде қазір жайлап түсіндіруге тырысып келе жатырмыз, жайлап кітаптар аударылып жатыр, ғылым келіп жатыр ортаға. Бұл жайлап, бұл шекаралар өзі жайлап келе жатыр ортаға. Бірақ білесіңіз енді ащы да болса шындық, бір ғасырға жуық дінсіздік келді ортамызға. Түбегейлі үзіліп қалмаса да соншалықты қатты алыстадық. Одан кейін жаппай дінге келген кезде діннің тұрмысы қайсы, діннің ғылымы қайсы? Діннің тұрмысындағы адам діннің ғылыммен айналыса бастады. Дін ғылымындағы адам дінге немқұрайлы қарай бастады. Арамыздан бір нақты, толық бүтін бір тұлға шықпайынша осындай бір жағдайлардан өту бұл табиғи процесс деп есептеймін. Түсінікті. Жалпы енді осы қоғамдағы діни ұстаным, отансүйгіштік, патриоттық құндылықтар болсын, жалпы салт дәстүр құндылықтарын дәріптеу, жалпы осындай ұлттық ортақ құндылықтарды асыл дініміз қалай насихаттайды? Жалпы біріншіден бұл дін өз алдына бір қағида, сол қағидаға адамдар ыңғайластыру деген бір нәрсе жоқ. Дін дегеніміз адамдардың ыңғайына, жағдайына қарай жасалған, берілген. Алла тағала бұл дінді адамдар үшін түсірілді. Сонау ғасырда, мысал үшін, пайғамбарымызбен осы асыл ислам дінін алатын болсақ, сол дәуірде өмір сүрген, сол дәуірдегі адамдардың деңгейіне жараса Алла тағала пайғамбарымызға бір хабарларды береді. Алла тағала бұны әуелі жасап алып, адамдарды соған ыңғайлап атқан жоқ. Адамдар бар қоғамда адамдарға ыңғайлап. Қарапайым айтатын болса, бұл дінді, бұл Құранды сендерге араб тілінде, өйткені арабтар үшін түсіп тұр. Сол жерде сендердің тілдеріңде, сендер түсінетін жағдайда мүбәйян,
апашық, ыңғайлы қылып сендерге түсіріп отырмыз. Дін адамға қарай. Дін адамға қарай. Енді діннің өмір сүру тұрмысы деген нәрсе бар. Діннің қоғамда өмір сүру ережелері, қағидалары. Сол себептен біз айтамыз, діндер мәзһабтар болады. Дінде ереже қағидаларға сәйкес, тұрмыс тіршілікке сәйкес, қоғамдық жағдайға сәйкес бір фатуалар, пәтуа дейміз біз, оған үкімдер шығарылады. Бір жерде шығарылған үкім екінші жерде оған қайшы үкім шығарылуы мүмкін. Өйткені сол жағдай, кеңістік, тұрмыс тіршілік, сол күнгі болып тұрған ыңғай, яғни ыңғай дегенде адамдардың, қоғамның, халықтың пайдасы үшін ыңғайлы бір жағдайда фатуа шығарылады. Заманның өзгеруіне байланысты. Міндетті түрде, өйткені тек 7-ші ғасырмен шектелген дін болса, қазіргі замандағы түрлі мәселелерге жауап бере алмаған болатын едік. Жоқ, ислам, Құран қияметке шейін түскен кітап. Оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, Алла тағала Құранда айтады, біз бұны қорғайтынбыз біз. Бұл Құран тек қана сол 6-7 ғасыр ғана жауап берген жоқ, одан кейінгі ғасырларға да жауап береді. Қалай жауап береді енді? Ол сол Құранмен, сол ислам дініндегі ғалымдар, ол Құранның әртүрлі есіктерін ашу арқылы қоғамдағы түрлі мәселелердің барлығына жауап беруге салахиетті, яғни мүмкіншілігі бар. Сол себептен діннің біздің дәстүріміз, біз кеше ғана мұсылман болған бір ел емеспіз. Сонау ғасырлардан бері, тіпті біз ана ұзақ түркі дәуірін алмағанның өзінде, кеше Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Тәуке ханның жеті жарғысы, қазақ болып қалыптасқаннан бергі бұл канондардың барлығы сол шариғаттың ішінде сол Ханафи мәзһабының айналасында, ережесінде, шеңберінде деп айтып жатырмын, шеңберінің ішінде жасалған заңдар мен ережелер. Одан кейін енді кеше жаңағы жоғарыда айтып кеткен сияқты кішкене бір арада бір адамның, бір ұрпақтың бір алшақтық бар. Дей тұрғанмен тарих, біз толықтай қол үзіп қалған жоқпыз. Адамдар, сол өмір сүрген, сол сартпен жүріп жатқан әжелерімізді, аталарымызды, біздің қазіргі күнде тірі болған әке-шешелеріміз өздерінің әкелерін, аталарын көрді, бұл діннің сарқыншақтары бізбен былай келді. Тұрмыс тіршілік бірге еріп келді. Әрине ғылым кішкене таяздап қалды. Бірақ бұл тұрмыс тіршілік барлығы шариғаттың шеңберінде, біздің қолымызда, жаңағы не дейді, мұражайларымызда, қазіргі күнде біздің аталарымыздың қандай кітаптарды оқығаны үйлерден, мәселен біз Ақтөбеде руханият деген бір мұражай ашып, сол жерде 1800 жылғы, 1900 жылғы аталарымыздың оқыған кітаптарын бәрін сол жерге жинадық. Көрдік бұл кітаптар. Бұл қандай кітаптар, неге негізделген кітаптар, құқық жағынан қалай, тәрбиелік жағынан қалай, бұл кітаптардың бәрі біздің қолымызда. Яғни қазірде сол кітаптарды алып медреселерімізге асыл, негізгі, фундаменталды кітаптар қылып кіргізіп жатырмыз. Ішінде барлығы, бұл жердің біздің тұрмыс тіршілігіміз де бар бұның ішінде. Бұның ішінде біздің күнделікті салт дәстүріміз, киінуіміз, сөйлесуіміз, бір-бірімізбен қарым-қатынасымыз, үйленуіміз, ажырасуымыз, барлық мәселе. Жаңадан бір нәрсе іздеудің қажеті жоқ. Бұл нәрселердің бәрі түбегейлі қолымызда бар нәрселер. Түсінікті. Енді біздің жалпы жерімізге, қазақ даласына, жалпы Орта Азия жеріне ислам діні келген кезде 7-ші ғасыр ғой. Қазір біз 7-ші ғасырда келді деп айтамыз. Осы уақыттарда біздің жерімізде жалпы қандай құндылықтар сақталды және қандай құндылықтар жойылды? Енді әрине, біріншіден тарихтан айтамыз, біз ислам тарихынан. Ислам тарихы бір территорияға дін болып келген кезде. Асылында ешқашан бір ұлттың сол ұлттық құндылықтарын, мәдениеттерін, тарихи жәдігерлерін, тарихын түбегейлі былай сүртіп кететіндей бір дін емес. Егер ол асылында солай болатын болса, біз Мысырдағы пирамидаларды көрмеген болатын едік қазіргі күнге дейін. Бұл дініміз қоғамның ішіндегі қателіктердің барлығын өзінің, яғни қателік дегенде сенімге қатысты, шариғатта дұрыс болмаған нәрселердің бәрі өзінің ғылымының ішінде қамтып тәрбиелейтін бір дін. Мәселен, сізге қарапайым, сонау араб жазирасынан ислам келген кезде, ислам келмей тұрғанда да сол арабтардың ішінде қажылық деген бір құлшылық болды. Ислам келгеннен кейін ол қажылық жойып жүрген жоқ. Ислам келмей тұрған кезде де сол Сафа мен Маруа деген екі төмпешіктің үстіне былай жүгіру болды. Сағи дейді бұған арабша, да?
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ол Сағиді түгелімен жоқ қылған жоқ, тек екі пұт болды, сол екі пұтты алып тастады. Екі тас болды, сол екі тасқа сыйынып жүгіретін еді. Екі тасты алды, жүгіру қалды. Қағбаны 7 рет айналу деген болған жоқ па? Болды бұл нәрселердің бар. Сондықтан бұл біздің территориямызға келген кезде де, бұл біздің дініміз, біздің салт дәстүріміздегі нәрселерді түбегейлі жойып, ондай нәрсе жасаған жоқ. Дін келді, бізді моноатеизмге ғана шақырды. Жалғыз бір құдайға табынушылыққа ғана шақырды. Осыған сәйкес дүниетанымыз өзге болған болса, осы өзге дүниетанымызды бір ғана тәңірге табыну, бір ғана құдайға табыну, аттарын әртүрлі айтуы мүмкін, бір ғана жаратушыға табыну деген түсінікке ғана алып келді. Қалған тұрмыс тіршілігіміздегі мәселелердің барлығы солай қалды. Не дейді жаңағы, исламнан алдын құрбан шалу бар еді, ислам келді, құрбанымыз қалды. Исламнан алдын тұрмыс тіршілігіміз, киімдеріміз, бұлардың бәрі сол күйі қалды. Біз көшпелі халықтармыз. Көшпелі халыққа жараса, біздің ер адамның, әйел адамның киімі бар. Ер адамның, әйел адамдардың тұрмыс тіршілігі бар, араласуы бар. Біздің жалпы үй, ат әбзілдері, ыдыс аяқтарымыз, бұлардың бәрі исламға сәйкестен бір нәрсе ештеңе өзгерген жоқ. Бізде сенімге қатысты мәселе ғана өзгерді. Енді бір ислам келеді да бүкіл нәрсені жоқ етіп, орнына новый бірдеңе, жаңа бірдеңе қояды деген нәрсе, бұл қате түсінік. Сол себептен біз ислам дінін қабылдамағанға дейін де осы түркі халықтары қазақ едік. Өзіміздің ұлы құндылықтарымыз, ережелеріміз болды, өзіміздің тіліміз болды, мәдениетіміз болды. Үлкен ұлы түркі мәдениетінің ішінде өмір сүрдік. Ислам келді, бізді байытпаса кемітпеді. Ислам келді, кейбір ырым тыйымдарымыздан тастадық, моноатеизмдік дінді алдық. Сол дәстүріміз бен мәдениетімізді дәстүр емес өркениетке айналдырдық десек болады. Тек қана бір территориялық, географиялық ортаның ішінде өмір сүріп жүрген адам едік. Жалпылама ислам әлемі деген үлкен семьяға ішіне кірдік. Бірақ семьяға кірген кезде олар бізге шарт қоймады. Исламға кірген кезде былай келесің, былай келесің. Исламға келген бір-ақ шарт бар тек. Жүрегіңді жалғыз құдайға байлайсың. Бір ғана құдайшылдық болды. Қалған нәрсенің бәрі, онсыз да біздің мәдениетімізде, онсыз да мәдениетті халық едік бір олы. Яғни дәстүріміз, мәдениетіміз қалыптасты дейсіз ғой? Қалыптасты. Ешқашан қарсы шыққан жоқ. Бұл сауалды қойған себебім, жалпы мынандай да бір пікірлер бар екен. Бұл кезде ислам діні келген кезде жалпы араб басқыншылар деп сипаттайтын да адамдар бар екен. Бұлар келді, біздің өркениетіміздегі құнды жәдігерлерді жойды дегенде пікірлер бар екен. Бұл қаншалықты теріс пікір сонда? Мәселен, бір нақты бір нәрсе болса, соған сүйеніп айтар едік та, бірақ бір жәдігер жоятындай. Егер ислам, мәселен, қалай айтамыз, бір ғимараттарды жою болса, айттым, ислам діні келгенге дейін бәленбай ғасырлар бойы тұрған сонау пирамидалар жойылмады. Сонау жаңағы, не дейді жаңағы, біздің даже қабір жаңа ескі күлтегіннің жазулары таулардың бастарында әлі күнге шейін көрген адам қазір зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Балбал тастар бар. Балбал тастар. Бұл нәрселердің барлығын егер ислам жоятын болса, түбегейлі жойып жіберетін еді ғой. Жоқ, бұл деген сөз не деген сөз? Қазір жақында тәуелсіздік алғаннан кейін кейбір діни көзқарастар келе бастады бізге. Кейбір діни көзқарастар. Осыған байланысты жаңа вандализм сияқты тағы да басқа құнды жәдігерлердің барлығын жою, мысалға Сирияда көрдік, Мысырда көрдік, бұл нәрселерді көрдік. Осы нәрселерге сәйкес кейбір адамдар қазіргі дүнияны ескі дүниямен арасын байланыстырғысы келетін бір нәрселер болуы мүмкін. Жоқ, біз мынау қазіргі қоғамдағы біздің өмірімізде болып жатқан кейбір діни ағымдардың әрекеттері мен біздің аталарымыз ұстанған діннің арасында аспан мен жерде айырмашылық бар. Бұл нәрсенің ара жігін ажырата білу керек. Сол себептен егер ислам келгеннен кейін сонау қараханиттердің дәуірінде бұл мемлекеттік дін болып қалыптасса, мемлекеттік дін болып қалыптасқаннан кейін бұл жәдігерлердің бәрін жою керек болса, мемлекеттің билігі қолында тұрған бір мемлекеттік дін болған түбегейлі жойып жіберуге мүмкіншілігі бар еді ғой. Мына затты өзгерткеннен гөрі жүректі өзгертуге қарай ислам осыған қарай жұмыс істейді. Жүрек өзгерсе затта тұрған ештеңе жоқ. Өкінішке орай жүректі сезіне алмаған, яғни діннің руханилығын сезіне алмаған адам әрине мынаны да құрт дейді, ананы да алып таста дейді, анау да ұнамай тұр, мынау да ұнамай тұр. Дүниеде заттар көп, олардың бәрін жоқ етуге болады. Жоқ, жүректі өзгермесең, сен тасты құртқан мен орнына пластмастан істеп алады.
Сол себептен бұл дұрыс емес түсінік. Шариғат бұған жұмыс жасамайды негізі. Мысалға айтқым келіп тұрған, біреудің үйіне барып холодильнигіндегі мына нәрсені алып таста, өйткені мынау деген дұрыс емес дегеннен гөрі, оны сен біреудің үйіне, ол адамға ауыр тиеді. Сен оның жүрегіне байланысты. Сен дұрыс ұғымды бер. Саған көмектесетін, саған жар болатын, жалғыз ғана Алла Тағала. Алла Тағала Құранда бізге үйретіп жатыр. Сенен ғана сұраймыз. Саған ғана, сенен ғана жәрдем тілейміз, сенен ғана пана тілейміз. Тек қана Алла көмектеседі деген нәрсені түсіндіру керек адамға. Одан кейін ол холодильниктегі жабысып тұрған әртүрлі нәрсені өзі алып тастайды. Методика дұрыс емес. Дінді дұрыс түсінген адам методиканы дұрыс түсіну керек. Түсінікті, бәрекелді. Енді діни сенім, таным деген түсінік бар. Жалпы осындай асыл дінімізді кер тартпа, теріс ұғымдармен байланыстырып, жаңағы террорлық әрекеттермен байланыстырудың астарында не жатыр деп ойлайсыз? Не себеп? Астарында көптеген мәселе жатуы мүмкін. Бұған әрине жеке өз алдына бір бағдарлама болмаса, кішкене мәселе толықтай айту мүмкін емес. Бірақ дей тұрғанмен бір нәрселер айтайық. Қазіргі таңда біздің басымыздан өтіп жатқан, қазіргі күні біз мына тәуелсіздіктен кейінгі рухани дамуымыз барысында, рухани дамуымызға кедергі келіп жатқан кейбір кішігірім мәселелердің барлығы, бұл бізбен алғашқы емес. Бұл мәселелердің барлығы осыдан 300 жыл бұрын, 400 жыл бұрын ислам әлемінің басында өткен мәселелер. Басында өткен мәселелер. Яғни қай қоғамда да бар, Оны айтқым келіп тұрған жоқ. Ол осыдан 300 жыл бұрын мәселе ретінде көтерілген. Оның үстінде көптеген талас тартыстар болған. Кейбір жағдайда бәлкім адам шығындарына шейін келген мәселелер болған. Одан кейін ғалымдар бұның есігін жапқан, елді дұрыс түсіндірген, қоғамда дін дамыған, ғылым дамыған, есігі жабылған. Уақыт өтеді. Қай уақытта біз өзіміздің дінімізге, өзіміздің діни ғылымымызға немқұрайлы қарай бастаймыз? Қай уақытта діни ғылымымыздан, дінімізден алыстай бастаймыз? Қай уақытта бұл болған нәрселердің бәрін ұмыта бастаймыз? Кейбір бұл ислам әлемін, мұсылмандардың дамуын, кеңеюін, өсуін қаламайтында айналамызда қаншама адамдар бар. Осылар осы нәрсені тағы да ортамызға салады. Қазіргі таңда бізге қарсы, дәстүрлі дінге қарсы қандай да бір ағымдар тарапынан бір шабуылдар болған болса, бұл шабуылдар осыдан 300 жыл бұрын болған. Және дәстүрлі дін өкілдері де бұған жауабын берген. Біздің қазір беріп жатқан жауаптарымыз да өзіміз ақылдылықтан, данышпандықтан біз сол көріп тұрмыз, біз сахнадан көріп. 5-6 жылдан кейін қандай сұрақтар көтерілуі мүмкін, ол да көрініп тұрған жерде. Не деген сөз? Меніңше былай ойлаймын. Ислам дінінің дұшпандары, ислам дінінің тарихын түгелдей зерттейді. Тарихтың ішінде мұсылманға қол жұмсау мәселелерінің барлығын бір ортаға жинайды. Қай жерде бір мұсылманмен келісе алмады да, қай жерде қан төгістер болды, келісе алмаушылықтар болды, іріткілер болды, кейін қарай дамымау болды. Сол уақыттардың барлығын жинап, уақыттар өткен сайын мұсылмандардың ортасына тастап отырады бұл нәрсе. Сол себептен қай уақытта біз дінімізден ашықтаймыз, бұл біздің басымызға келеді. Қай уақытта біз діни ғылымымыздан қашықтаймыз, бұл нәрсені біздің ортамызға қояды, біз осылай келісе алмаймыз. Қазіргі күннің өзінде ашықтан ашық түсіндіреміз. Қарапайым ауам деген нәрсе бар дінде, ғалымдар деген нәрсе бар, орасында бір перде бар. Қарапайым халық үшін дінде мына нәрсе жеткілікті болды, басқа нәрсе сұрама, керек жоқ ол нәрсе саған. Қиындатқан сайын сенің өмірің қиындайды. Өйткені сен біреуің саудагерсің, біреуің шопырсың, біреуің инженерсің, біреуің басқасың. Сен Құран оқып терең оны зерттейсің ба, оны мағына түсінуге тырысасың, жер қазасың ба, инженерлік жұмысың жасайсың ба. Екеуін бірдей алып жүру саған қиын. Сол себептен мұсылманның тұрмысы деген шектеулі нәрселерді қойған, осыны білсең, жасасаң, жәннатқа кіресің. Бір адамдар бұнымен тоқтамай жатыр. Айтақтайтын біреулер бар. Жоқ, ананы қара, мынаны алай, былай қыл, солай қыл. Олай болса сен инженерлікті таста бер. Одан кейін келді отырды, дін ғылыммен айналыс. Өміріңнің 30 жылын, 20 жылын, 10 жылын, 15 жылын осыған бер. Одан кейін ешкім саған қой демейді, ешкім біреудің бағына таласады. Олай болмаған жағдайда мен мынаны да істей берем, естігенімді айта берем, бүлікті де жасай берем, ол дінді ағылмайды, мен өзім дінім өзім білем деген нәрсе дұрыс емес нәрсе. Әр нәрсеге араласа беру дұрыс емес дейсіз. Әрине. Сіздің орныңызға келіп, қазір бағдарлама жүргізем десем, бәрібір сен жүргізген сияқты әдемі бір түр шықпайды. Сол сияқты әркімнің өзінің орны бар, орнына сәйкес. Ал енді маған ешкім айта алмайды, сен тележүргізуші болма. Мен де машықтансам, оқысам, зерттесем, қарасам, дикциямды қойсам, түрімді келтірсем, телеканалдың мәдениетін әбден зерттесем, оны үйренсем, менің бағыма кім таласады. Қарапайым түсінікті болған қатардағы мәселелер бар.
Түсінікті. Енді қазіргі таңда осы ислам діні турасында таным түсінігіміз, көзқарасымыз қоғамның жалпы толық деңгейде деп айта аламыз ба? Жоқ, біз жаңа үйренушілерденбіз. Жаңа үйренушілерденбіз. Бұл қоғамдағы бұл мәселелер болуы табиғи құбылыс деп түсінемін. Қазіргі таңда нақты бір үлкен қақтығыстарға кетіп қалмайтындай деңгейде төкпей шашпай осылай ұстап тұру қазіргі таңда өте маңызды. Діни тұрғыдан айтып жатырмын мен қазір, діни тұрғыдан. Неге? Өйткені қазір дінді тереңірек зерттейтін, дін ғылымына өмірін арнаған, жүрегі соған қарай бұрылған жастарымыз бар. Олар оқып жатыр. Олар келеді. Кешегі күнге қарағанда бүгінгі күнде кітаптарымыз аударылып жатыр. Жақында Сахих Бухари, Сахих Муслим, яғни Кутубу Ситта дейміз, үлкен Сахих 6 кітаптың барлығы қазақшаға аударылып жарылып көре бастады. Иә, мүмкін кемшіліктер, нұқсандар, тағы басқа мәселелер болуы мүмкін. Бірақ дей тұрған мен алғашқы қадам бар. Бар нәрсе болса түзетуге мүмкіншілік бар. Жоқ болса не түзетеміз? Қазір аударылып жатыр. Ғылым зерттеліп жатыр. Нұр Мүбарак университеті дамып келе жатыр. Қасына тағы қосымша университеттер, медреселер ашылып келе жатыр. Сауатты имамдар келе жатыр. Жамааттың дін мамандарынан талаптары күшейіп келе жатыр. Бұрынғыдай емес. Бұрынғыдай жаңағы бір-екі нәрсенің басын қайтарып жүре беретіндей жағдай жоқ қазір. Имам болатын болсаң, имамдыққа талап. Жалпы шариғатта бір имам болу үшін оған қойылатын талаптар бар. 12 мүшесі сау болу керек, дауысы ер адам сияқты болу керек, жүзі болу керек, басқасы деген сияқты. Болашақта Құдай қаласа, міне соңғы бір 20 жылдықта осыған сәйкес уже имамдарды таңдайтындай дәреже. Бұл қоғам талабы. Қоғам қазір дін білмейтін адамдарды имам қылып көргісі келмейді. Дереу үстінен ар жазады, сөйлей алмайды, Құран оқу дұрыс емес, басқасы дұрыс емес, ұйығымыз келмейді, қате, мен білетін нәрсені білмейді деген сияқты. Яғни әрине имам деген сөз бүкіл нәрсені білу керек болған бір адам деп жатқан жоқпыз. Бірақ айтыру имамдық жүргізген кездегі оларға қойылатын талаптарға сәйкес болу керек. Қазір бұл нені көрсетеді? Бір жақтан қуанатын нәрсесі, бұл сапалықты көрсетеді. Сапа талап етеді. Егер қоғамда сапа талап етілетін болса, онда сапалы адамдар соған қарай ұмтылуы бар. Ал енді қазір түбегейлі толыққанды дін жоқ. Әлі басындамыз. Түсінікті. Енді қазіргі таңда жаңа өзіңіз айтып өткендей, жалпы діни мамандарға сұраныс бар, жалпы дінге деген қызығушылық қоғамда да артып келе жатыр. Біздің жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында да дінге, жалпы діни білім беруге маңызды көңіл бөліп жатыр. Жалпы осы тұрғыда осы діни білім беру саласында жаңашылдықтар немесе басқа да өзгерістер бар ма қазіргі таңда? Біріншіден, осыған дейін біз діни маманға мұқтаж болдық. Қазір мен былай айта алайын, діни мамандар бар қазір. Қазір біз діни маманға емес, сапалы діни маманға мұқтажбыз. Өйткені дін қолында діни мамандығы дипломы бар, жұмыс таба алмай жүрген көптеген адамдарды көріп жатырмыз қоғам. Нені білдіреді бұл? Бұл деген сөз, кез келген диплом бар адам маман емес деген сөз. Сапа жоқ. Сапа бар, бұл бірінші. Екіншіден, бізде дін, енді тікелей қазір нақты исламның ішінде мәселесіне кіретін болса, бізде жалғыз ғана университет бар. Жалғыз. Қазақстан мен Мысырдың арасында келісім арқылы жасалған халықаралық дәрежедегі бір университет. Мысыр, білесіңіз, Әл-Асқар деген университет өте үлкен, әлемде танымал. Бұл университет сияқты, біздің бұл Нұр Мүбарак университеті сияқты, СНГ-де университет жоқ. Біз бұны көз алдымызда күнде көріп жүргеннен кейін кейде бағаламайтын сияқтымыз. Бірақ конференцияларға қатысамыз. Жақында Мысырда мұсылман және ой деген тақырыпта үлкен конференция өтті. Мен онлайн режимде бұл конференцияларға қатысты, қарадық. Ол жерде өте үлкен мәселелер талқыланады. Өте дүниенің үлкен ғалымдары келді, бүкіл әлемнің. Бұл университеттер өте жоғары дәрежедегі. Сол университеттің, сол Әл-Асқар университетінің 18 доктор профессоры біздің Нұр Мүбарак университетінде жұмыс жасайды. Бұндай СНГ-да жоқ, еш жерде жоқ. Кәдімгі тіпті мынау DC мемлекетін алсаңыз да, ол жерде де ондай. Әл-Асқар университетінің 18 бірдей профессор, доктор сабақ беретін университет әлемде жоқ. Оның қасында қазірдің өзінде біздің сол жерде біздің Қазақстанның өзіміздің отандық 10-ға жақын доктор, профессор, PhD доктор ғалымдар жұмыс жасайды. Университетті қазір білесіңіз 24 сағат жұмыс жасайтын режимге көшірді.
Бұрын университетте күндізгі мезгілде сабақ беретін еді. Қазір түнгі мезгіл еді. Түнгі сағат 12-1-ге шейін. Одан кейін электронды жүйеде оқытылу. Онлайн академия, Ислам онлайн академиясы деген академия құрды. Қарапайым Атырауда отырған адам сол жерде академияға оқуға түсіп, белгілі фундаменталды кітаптарды оқып, маман бола алатындай дәрежеге. Яғни бұл өте үлкен мәселе. Одан кейін білесіңіз, жоғарыда айттық. 18 профессор бар. Яғни бала бірінші курсты оқығаннан кейін, екінші, үшінші курстан бастап ол жерде араб ұстаздар сабаққа кіре бастайды. Ал енді 11 бітірген бала бір жылдың ішінде араб тілін үйрене ала ма, үйрене алмай ма? Мәселесі. Осыған байланысты қазір Нұр Мүбарак университеті 5 өзіне фаундейшн ашты. Араб тілін оқытып дайындайтын дайындық бөлімдер. Яғни Нұр Мүбаракқа тікелей адамдар емес, адамдардың басым көпшілігін осы Қазақстандағы медреселердің тәжірибелі, яғни білімді шәкірттерін алады. Одан кейін сол өзінің дайындық курстарында оқыған шәкірттерді алады. Одан кейін қалған орындарға барып мектептен балдарды қабылдайды. Яғни университетке оқуға түсіп келген бала бір жыл араб тілінің фаундейшнынан өтіп, араб тілінің грамматикасын, араб тілінің практикасын, араб тілінің лингвистикасын, арабтармен сөйлесу тәжірибесін практикалық бұл нәрсені біліп барады. Университетке кіргенде араб тілін оқып отырмайды ол жерде. Бала келген кезде арабтарды емін-еркін түсінеді, өзінің ішіндегі ойын емін-еркін жеткізе алатын дәрежеде осындай қазір фаундейшндар ашып жатыр. Қазіргі таңда бір қыз балдардікі, 4 ер балдардікі 4 облыста бұл жасап жатыр. 2022 жылға шейін барлық Қазақстанның барлық бөліктерінен ашылу. Бұл не көрсетеді? Бұл сапа көрсетеді. Сапа. Өйткені араб тілі ауыр, әлемдегі ең ауыр 3 тілдің бірі. Жазылуы басқа, оқылуы басқа, бағыты басқа, барлығы. Сол себептен университеттің қабырғасында университеттің сабақтарымен қосымша аптасына болатын 1-2 араб тілі сабағынан бала араб тілін толық маман бола алмайды, қысқаша әңгіменің шыны. Ал енді тек қана бір жыл бойы араб тілін оқып, одан кейін университетке түскен бала университеттің қойған, университет болғаннан кейін ол жерде ағылшын бар, экономика бар, экология бар, эконом теория бар, орыс тілі бар, басқа сабақтар бар дүнияның. Яғни мемлекеттің бекіткен сабақтар. Одан бөлек діни сабақтар. Бұлардың бәрін емін-еркін алып жүру үшін бұл балаға өте үлкен көмек. Бала келіп тек қана күндіз түні тілімді оқи алмай жүрім, ертең арабтарды түсінбеймін демейді. Келген кезде ағылшынын да оқиды, орыс тілін де оқиды, эконом теориясын да оқиды. Арабтар келгенде де емін-еркін түсінеді, тікелей ғылымға кіруге үлкен мүмкіншілігі бар. Сол себептен бұдан кейінгі сапалар өте жақсы болады. Қазіргі таңда білесіңіз, енді ислам әлемінде, әлемдік аренада қазақ балдарының шығып жүргенін көріп жатсыңыз. Халықаралық дәрежедегі үлкен Құран жарыстарында біздің балдардың жарысқа қатысып орындары алып келіп жатқан. Қазіргі таңның өзінде бір нақты санын айта алмаймын, 20-ға жуық үлкенді кішілі қариларды дайындайтын орталықтар бар. Бірнеше дүркін шет мемлекеттерінде өткен үлкен додалардан өзін жақсы көрсетіп келген, Құран саласында бірнеше қирағаттан, яғни әртүрлі Құран оқу методологиясынан ижазалары бар, осындай берекелі адамдар біздің топырақта өмір сүріп жүр. Бұның барлығы тек қана исламның дамуын көрсетеді. Тежейтін мәселелерге кіріп жатқан жоқпыз. Қазір сіз сұрадыңыз, мен соған сәйкес айтып жатырмын. Проблемалар қазір әңгімемізден ешқандай проблема жоқ сияқты көрініп қалуы мүмкін. Әрине мәселелер де бар. Бірақ енді қаншалықты ғылым даму мәселесін сұрадыңыз, осыған сәйкес осындай үлкен жетістіктеріміз бар. Барлығын бірдей бір бағдарламада айту мүмкін емес. Бәрекелді. Енді бұл жүйе жалпы әлемдік тәжірибеде бар жүйелер шығар, иә? Әлбетте. Түнгі уақытта алдын ала дайындық курстарынан өту барлық әлемдік тәжірибеден. Әлемдік тәжірибеде, ұзақтан оқыту мәселесі, онлайн академия. 24 сағат университеттің жұмыс жасауы. Яғни ойлауыңыз мүмкін, түнде кім келіп оқиды. Мысалға сіз жұмыс жасайсыңыз телевидениеде. Қызметіңізді де осы діни салада жалғастырғыңыз келеді. Діни салада сапалы ақпарат беру үшін әрине терминология мәселесі бар, араб тілінде әдемі сөйлеу мәселесі бар, діннің тақырыптарын терең түсіне алу мәселесі бар. Сұрақ қою деген сөз, яғни бір салада сұрақ қою, сен ол саланың қаншалықты білетіндігіңді көрсетеді қысқашасы.
мысалға сен университетке документ тапсырып, осы жерде жұмыс жасап жүріп, сырттай бөлімде кешкісінгі оқулар арқылы университетте оқи аласыз. Алматы қаласында жұмыс жасап жүрген құқық қорғау органының қызметкерлері бар, әкімшілікте жасайтын қызметкерлері бар, тағы да басқалар бар. Олар 6-дан сағат 11-ге шейін университетке сабағына барып келеді, күндіз жұмысына барып келеді. Ол адамға ілім алуға ешқандай кедергі жоқ. Одан бөлек университет 8-9 тіл оқытады. Тек араб тілімен шектеме, ағылшын тілі, корей тілі, түрік тілі, тағы басқа тілдерді. Университеттің оқу ордасы болғаннан кейін оқуға қатысты университеттің бүкіл мүмкіншіліктерін іске қосу жүйесі. Тағы да бір жақсы жаңалық бар, білесіңіз. Міне осы Құдай қаласа 2022 жылға шейін Нұр Мүбарак университетінің 9 қабатты үлкен ғимараты, сол Әл-Фараби 73-тің бойынан сол үлкен ғимарат бой көтеретін болады. Биыл рұқсаты барлығы алынды. Бұл да не көрсетеді бізге? Яғни адамдар сыймай жатыр. Кеңею керек, өсу керек. Жатақхана толы, корпустар жетпейді. Ішіндегі бос орындардың барлығын қысқартып, барлығынан аудиториялар жасап, осы нәрселерді қазір жұмыс жүргізіліп жатыр. Бәрекелді, өте керемет. Енді қазіргі заман ағымы енді ақпараттық технологияның дамыған уақыты ғой. Осы орайда жалпы дін мамандарынан тек діни білімді ғана емес, сонымен қатар жаңағы әртүрлі ақпараттық технологияларды меңгеру қаншалықты талап етіле ме жалпы? Жалпы бұл біздің кемшілігіміз. Бұл жерде мойындау керек. Қазіргі таңда басқа елдерге қарағанда, басқа мұсылман елдеріне қарағанда, енді өзіміз кейбір жағдайда сол әлеуметтік желілерді қолдану арқылы өзіміз үлкен турас кітаптарды оқимыз. Онлайн медреселер, бір кітапты басынан соңына шейін арабшадан сол өзіңнің тіліңе аударған күйде оқып бітіріп салып кітапқа. Мысалы үшін мынандай бір нәрсе бар. Абай оқулар. Абайдың Абай жолы романын бір адам дауыстап оқиды студияда, одан кейін кітаптың электронный вариантын қойып қояды. Бір адамдар бар, кітап оқу мүмкіншілігі жоқ, наушникті киіп жолда жүріп, ол Абай жолын оқып алады деген сияқты. Осындай мүмкіншіліктерді да кітаптарды басынан соңына шейін араб тілден оқып, қазақ тіліне аударып, аудио немесе видео, осындай кітапханалар жасау. Бұл Түркияда дамыған, араб елдерінде, Мысырда, Иорданияда дамыған. Қазіргі таңда біз осы мүмкіншіліктерді пайдалану арқылы енді шетелге шығып қайта Иорданияға бара алмаймыз. Ол жерде тұрмыс тіршілік бар, тұру, ақша. Енді әлеуметтік желіде бұл мүмкіншіліктер болса, мен өзім араб тілін білетін болсам, түрік тілін білетін болсам, ағылшын тілін білетін болсам, кім кедергі болады маған бұл нәрселерге? Бұл нәрселерді жасау бізде кішкене кенже қалып келе жатырмыз. Бұл жағынан. Екіншіден, білесіңіз, қазір елдің бәрінің қолында әлеуметтік қазір кітап оқыту адамдарға өте қиын. Арнайы бір шәкірттеріміз болмаса, сол себептен әлеуметтік желіні қолдану арқылы күнделікті мәселелерге қатысты сұрақтарға жауап беру. Қазіргі таңда қоғамда көтеріліп жатқан мәселелердің барлығын кішкене аз форматта, аз уақыттың ішінде адамдарға беру, 5 минуттық, 6 минуттық мәселелер. Мәселен, білесіңіз, кеше Қордайда оқиға болды, елдің бәрі шулады. Осыған сәйкес бір кішкене ғана бір 4-5 минуттық жақсы бір ойларды ұсынып беруге болатын еді. Әрине кеш болса да муфти барып, дүниеден өткен кісілердің үйлеріне кіріп, оны кішкентай бір 2-3 минутта берді, бірақ не істеді, кішкене кеш қалдық. Сол нәрсені уақытында халықты сабырға шақырып, осыған сәйкес, яғни оперативтік түрде жасау жағы бізде кішкене кенжеміз бұл жағынан. Жасыратын ештеңе жоқ. Әлеуметтік желілердің толық мүмкіншіліктерін әлі білмейміз. Тікелей мен өзіме қатысты айтамын. Мысалға, Фейсбуктың қаншалықты тетіктері бар. Біз тек қана бетін ашу, жаңалық оқудан басқалардың бәрін білмеймін, білуге де ұмтылып жатқан жоқпыз, әңгімені шынын айтуымыз керек. Бұл біздің кемшілігіміз. Енді дегенмен жастар басқа жақта, біз басқа жақтамыз. Дегенмен енді бұны үйрену жолдары, қолдану жолдары қандай да бар шығар. Сақталып жатқан шығар. Имамдарға семинарлар өткіземіз, теологтарға семинарлар өткіземіз, осы барысында IT мамандарын жалдаймыз. Бұны оқыту бар, сосын құлық бар. Құлық. Жасап жүрген жұмысым бар, жұмысымның маған жүктемесі бар, сол жүктеменің аясынан шығалу бар, немесе сол нәрсеге әуес болу бар. Бұл нәрселердің бәрі бір ортаға ұштасқан кезде ғана бұл абсолюттік ақиқат ортаға шығатын нәрсе. Қысқашасын айтқанда, я бізде жүктеме көп, я құлқымыз жоқ. Бір түрлі себептермен айтып жатырмын. Біз әлі бұған түбегейлі жоқ деп айтуға болмайды, әрине азды көпті азды бар, бірақ салыстырмалы түрде сын көтермейтіндей дәрежеде.
дәрежеде. Оның қасында жастар, діннен хабары жоқ жастар кейде дін туралы бізден жақсы ақпараттар беріп жатады. Бізден де жақсы. Ол адамдардың да болғанына шүкір. Кейде дұрыс емес болып жатқан жерін ескерте қоясын. Тез, тұшымды, әдемі, аз форматта, адамға нақты бұл нәрселердің бәрін жастар бізге қарағанда жақсырақ жасайды. Сол себептен енді үйренеміз. Үйрене алғанымызша. Үйрене алмасақ енді жүгінеміз біреуге. Қазір біз өзіміздің мекеменің жанынан осындай форматта бастадық, кітаптарды оқуға бастадық, студиямыз бар, видеолар түсіруге бастадық. Канал, ютубтан канал ашу мәселесін қазір көтеріп отырмыз. Бұған арнайы мекемеден белгілі бір дәрежеде қаражат бөлдік. Бұған кәсіби түрде бұған кірісуге қазір бастап жатырмыз. Бірақ енді ашылды, керемет ішінде толып тұр деп айтатындай әлі бір жоқ ондай жағдайымыз. Кітаптардың орталарына келіп қалдық оқып. Бәрекелді, түсінікті. Жалпы өзімізде әлеуметтік желілерді қолдаған кезде жалпы дін саласында ақпараттарды қарап отырамыз. Соның ішінде жаңа өздеріңіздің мекемелерінің қызметі де көріп отырамыз ғой, фейсбуктік әлеуметтік желісінен. Соңғы кездері жалпы көптеген технологияларды, әртүрлі контенттерді пайдалану жағын өзгерістер барында енді көріп отырамыз. Енді жалпы жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, дін мамандары, жақсы мамандар дайындалып жатыр және бар қоғамда. Әртүрлі қандай да бір болсын, енді кертартпа шетін көзқарастағы тұлғалармен кездескен кезде де өзінің пікірін еркін айтылатын, өзінің ойын жеткізе алатын мамандар жетерлік. Енді осы орайда жалпы Жусан деген арнайы мемлекет басының, елбасының жарлығымен елімізге оралды, шетел асып кеткен тұлғаларымыз. Жалпы осы тұлғаларды қоғамға бейімдеу қаншалықты өзіндік жұмысын жүргізіп жатыр және қаншалықты уақытты талап етуі мүмкін деп ойлайсыз? Сұрақ өте орынды. Әрине, Жусан операциясы бойынша Жусан 2, Жусан 3, Жусан 4 операцияларында жұмыс жасадым мен. Бұл азаматшаларды, бұл операцияның жалпы ішінен жақсы білем. Келген азаматтардың барлығын өзімнің семьямды білген сияқты танып кеттім. Бұл жерде басым көпшілік мәселе неге байланысты? Әрине, қылмысқа қатысы бар адамдардың барлығы жауапкершілікке тартылып кетті. Бұны астын сызып айтуымыз керек. Қылмыс дегенде не түсінеміз деуіңіз мүмкін. Мысалы, әлеуметтік желі арқылы сол жерге сол Шам өлкесіне қасиетті соғыс деп шақырған азаматтар және азаматшалар, бұлар да қылмыс болып есептелді. Сол жерден шекарадан заңсыз өтуді ұйымдастырған, жоспарлаған, өткізіп берген, құжаттар дайындап берген, осыған қатысы болған азаматтардың барлығы. Яғни құқық қорғау органдарының толықтай бұған байланысты бүкіл ақпараттар болды, келген кезде барлығы жүзеге асты. Ал енді келгендер күйеуінің етегінен ұстап, өзіндік бір ұстанымы болмай, солай кеткен азаматшалар. Келгеннен кейін басқа адамдарға қарағанда ерекшелігі қан төгіс көрді, психология бұзылды, қиыншылықтар. Кез келген жағдайда тығырықтан шығудың жолдарын жасай алатын, кейбір дұрыс және дұрыс емес жолдарға емін-еркін бара алатындай дәрежеде адамдар қалыптаса бастады. Мемлекеттің алдына қойған талабы да осы азаматтарды қазір дұрыс қоғамға келдіңіз, сізден қоғамға ешқандай зиян тимесін, сіз біздің азаматсыңыз. Біз мемлекет болғаннан кейін мемлекеттіліктің негізгі ұстанымы да өзінің азаматтарын қорғау. Сол себептен сізді алып келдік, сізге сенім артып жатырмыз. Енді қоғамның ортасына жіберген кезде қоғамның ортасынан бір бүлік шығармаңыз деген мақсатта біз бірнеше ай бойы бұны түсіндірдік. Қазіргі күнге шейін ол азаматтармен жұмыс жасап жатырмыз. Оның нәтижесін беріп айтуға? Әрине. Енді арасында бірең-сараң бір мәселелер болуы мүмкін. Бұл жерде тек қана діни идеология деп айтуға болмайды. Діни идеология бар, адамның жеке мәселесі бар. Бір адам қырсық болады, мінез мәселесі бар. Одан кейін әдемі сөз айтумен мәселе шешілмейді. Оның тұрмыс тіршілігі, әрқайсысының артынан еріп келген 4-5 балалар бар. Олардың тұратын жері, тамағы, жұмыс мәселесі. Балалардың 4 баласы бар, бір әйел, балалары кішкентай, тастап қайыққа жұмыс қаратуларын бәрін қалай жетілдіреді. Бұл нәрсенің бәрі жалпылама комплекс дейміз ғой. Комплексті түрде жүзеге асқан кезде азаматты адам одан баласы. Міне қазір мына адам қауіпті деп айту қиын. Азаматшалардың барлығы қоғамға дұрыс азамат болып кететініне сенімдімін. Тек шаршамай жұмыс жасау керек.
координация, біріккен түрде жұмыс жасау керек. Тек қана діни мәселе емес, аз айтайын, діни емес. Психология бар, әлеуметтік бар, барлық мәселе. Төлеген мырза, біздің бағдарламамыздың уақыты да аяқталып келе жатыр екен. Енді осы бағдарламаның соңында өзіңіздің бір көрермендерімізге жұртшылыққа айтар лебізіңіз болса. Әрине, сіздің бағдарламаңызды пайдалана отырып, барлық қазір отау арқылы бүкіл Қазақстанға тарайды деп ойлаймын. Бүкіл Қазақстан халқын ауызбіршілікке, үлкен кең руханилыққа, асыл дініміздің құндылықтарын жақсы сақтауға барша адамдарды шақырамын. Жастарға айтатынымыз, діни мәселеде ешқашан асықпауға, діни көзқараста ешқашан емін-еркін шешім шығармауға, өзіміз көтере алмайтын үлкен күшті өзімізге бір жауапкершілік қылып алмауға, діннің тұрмысын жақсы біліп, діннің ғылымын жақсы біліп, ара жігін ажырата білу туралы сана баршамызға берсін деп тілейміз. Бәрекелді, көп рахмет. Төлеген Өмірзақұлы, өте тамаша сұхбат болды ғой деп ойлаймын. Сіздерге де көп рахмет. Алла жолында жасап жүрген игі істеріңіз тек қана берекелі болсын деп тілек білдіреміз. Алла берекелі. Аман жүріңіздер. Қымбатты телекөрермен, осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Келесі бейсенбінің кесінде жүздескенше аман сау болыңыздар.